6 жасқа толған балаларға арналған. Әлемнің жарығы сыйладың сен маған, даланың әр күнін сыйладың сен маған, сен бердің құстардың қанатын самғаған, балалық құштарым өзіңе арнаған. Тамаша, керемет шықты. Енді аналарына жүре берсеңдер болады. Мәссаған, қазір анам видео құттықтауды көріп қатты қуанып қалатын болды. Алихан, сен де анаңа жібер. Иә, қазір. Ал бейне құттықтау түсіріп болсақ, достарымызбен де амандасып алайық. Сәлем, сәлем достар. Көңіл күйлерің қалай? Бізді асыға күткен шығарсыздар, ә? Ендеше, біз мерекелік бағдарламамызды бастайық. Алихан, тұра тұршы. Қыздар қайда, эфирімізді бірге бастаймыз деп едік қой. Әліби, сен қыздарға асықпай келсін дедің ғой. Ойынан шығып кетті ме? Ой, ұмытып кетіппін. Жақсы достар, 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні. Бұл күні аналарымызды, апаларымызды, әжелерімізді, тәтелерімізді, жалпы қарындастарымызды құттықтауды ұмытпайық. Ана деген бастауы ұлылықтың, ана деген рәмізі сұлулықтың. Ана деген бір жыр бар шырқалатын. Асқақ тата биікке ұрпағатын. Ана туралы қаншама өлең мен жыр бар. Олардың қай-қайсы да ерекше. Иә, дұрыс айтасыңдар. Ана деген қасиетті ғұн. Батыр да ғалым да анадан туған. Ендеше, біздің өнерлі достарымыздың анаға деген дайындаған әндерін бірге тамашалайық. Арнадан алыстамаңыздар. Сағынаға шықтым ана, сапарда жүрген кезде мен алаңдап күттің ана, әрдайым уақыт бөліп шабыт беріп көңіліме қарадың. Япама, әр сөздің алтыннан бағалы бар мәні, біз үшін жаныңды арнадың, бәрі де сенің арқаң ана жан, ана жан. Жұмақтың кілті сенің табаныңның астыңда, дұғаңның арқасында бақыт қонды басыма, мен үшін орны бөлек байлығымсың расында. Ана жан, ана жан, ешқашан қатарымнан кем қылмадың, жақсы мен жігер беріп нұр сыйладың. Жанашыр, ана жан.
Gülder mine al sıyıqtar qayda? Mine sıyıqtarız mine. Qızlar qayda ekip? Sıyıqtarız köp qalmasın. Kele jatrau deyim. Сәлем, қыздар, құлпырап кетіпсіңдер. Рахмет, Әлехан. Я, эфирімізді жайнатып жібердіңдер ғой. Сендер де әдемі болып тұрсыңдар. А, айтпақшы, бүгінгі студиямызға Жанеркен мен Әлібейдің анасы келеді ғой. Әлібей көрдіңдер ме? Иә, әне столдың үстінде тұр. Сендер неге үшеуің үстелдің үстінде жауап тұрсыңдар? Қыздар, көздерің жұмдаш. Неге? Раяна, жұмдегесін жұмсаңшы. Енді ашыңдар. Міне, бұл сіздерге арналған тосын сыйымыз. Қандай керемет. Рахмет көп-көп. Міне, алыңдар. Рахмет. Рахмет көп-көп. Біз сендерді мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Қатты қуанып қалдым ғой. Достар, сендер де мерекеде аналарыңды құттықтауды ұмытпаңыздар. Біз мұнайсақ та, қуансақ та, ең бірінші уайымдайтын ол біздің анамыз. Әйел бір қолымен бесікті тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді дегендер аз. Қандай жағдай болмасын, әжеміз, анамыз бізді әрдайым қолдайды. Достар, менің бір сендерге сұрағым бар. Қандай? Сендерге аналарың көбінесе не деп айтады? Мысалға, маған көп жақсылық жаса дейді. Сол кезде ғана жан-жағым жақсы адамға толы болады дейді. Ал маған анам әдепті бол, ақылды бол дейді. Ал маған таяқ жесін деген сөзден басқа ештеңе айтпайды. Әзілім ғой. Маған бауырларыңа қамқор бол дейді. Абай болып жүр, жылы киініп жүр, анамның жиі айтатын сөздері. Маған анам еңбекқор бол дейді. Ал маған анам сабағымды үнемі оқы дейді. Не көрдіңдер ме? Әр ана өзінің баласы үшін бәріне дайын. Ананың көңілі балада деген рас екен. Я тек кейбір кезде тіл алмай бұзықты жасап қоятынымыз болмаса? Балдар, менің сендерге бос қойған сұрағым бекер емес. Ал біздің достарымыздың аналары оларға көбінесе не деп айтады екен? Бұны сауалнамадан бірге көрейік. Маған дейін көп мама ойыншық жинайды. Мама айтады, ойыншықтар жинасам краска берем деді. Жинасам береді. Кеше жинағанда берді. Мен де мамаға де бөпені бағуға көмектесем. Мен де бөпе бар. Нешеде бөпе? Нөлді. Төрт айда. Шайқайым. Мама кетсе айтады, бұрып кетпесін дейді. Ойнатам. Билеттерді жинаймын. Мамаға көмектесем, киімдерімді жинауға. Ол бізде қалып қалған дейді. Оны ұсықтаймын. Мен мамаға посудады жуам. Маған гүл. Мен мамаға машина. Мен гүл. Ал мен букет гүл. Сосын менде новый телефон Pro Max 15 алып берем. Ақшаны қайдан аласың сен оған? Банктан. Шырылдаған түн мама. Қоңырауды үні қандай, мақсатына жетеме адам оқу оқып біле алмай. Ғымның көп тасқамалы, ғымдықты асқаралы, бар бөлімді нұр басталы, балбақшадан басталады. Білім керек бәріне, мұхиттар жалғасам, таңданғылар бар еді, ғажап үйге салалсам, жасар татын әжемнен, дәрде ойлап табалсам, сырлар көп ғылымның шешілмеген әлі де, тереңдігі білімнің керейкен бәріне. Бүгін мейрам, бүгінді құнышым күн. Біліп қой, күзге бақыт сыңғырдап, алақанды үріп қой. Мені жақсы көреді, күнге күліп жүреді, көп ертегі біледі, маған айтып береді. Мама алды, анар алды сүйеміз, сөзін ойға иеміз, әзені де ағыдаттап, әкеппен бас иеміз. Үш бірдей бақытым бар, алақанда. Мені ондай бақыты жаратар ба? Үш күн нұры төгеді аспаным ау, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Құттықтаймыз аналарды қыстады, мезе кейін шуақты бір із қалды. Болсын әркез көтеріңкі көңілдер, нұрын шашын мерекегі өмірлер. Әже әже тайып, еркелеп алайып,
Следующего та бакчып санайым. Балдар, сендердің маған көмектерің қажет болып тұр. Қандай көмек? Мен эфирге дайындалам деп, анама сыйлық жасауды үлгермедім. Не істесем болады? Әбілмансар, бұл да сөз болып па? Ортамызда Раяна деген шебер бар ғой. О, жақсы болды ғой. Әбілмансар, мен саған әр бізді көріп отқан достарыма сыйлық жасап көрсетемін. Керемет, жақсы болды ғой. Әліби мен Жанеркен аналарын күтіп алуға кеткен, ендеше біз Раянаның шеберлік сағатын тамашалайық. Арнадан алыстамаңыздар, достар. Ал, Раяна, сен бүгін бізге қандай сыйлық түрін жасап көрсетесің? Мен бүгін тәтті түрін жасап көрсетемін. Ол үшін бізге түрлі түсті қағаздар, және клей, тәттілер, қайшылар, скотч керегі. Раяна, сен өзіңнің анаңа сыйлық жасау үлгердің бе? Иә, үлгердім. Біз түрлі түсті қағазды алып, оны бүктейміз. Қайшыны алып, жүректің пішінін қиямыз. Ал сенші жұлдыз, анаңа сыйлық жасау үлгердің бе? Иә, үлгердім. Мен анама әшекей бұйым сыйлаймын. Мәссаған, тек мен екен ғой сыйлық дайындап үлгермеген. Раяна, сені анаң қалай еркелетеді? Менің анам Раюшка или Раяна деп еркелетеді. Ал сенші жұлдыз? Мені анам Жұлдызым, Ботақаным деп еркелетеді. Нағыз шебер екенсің ғой, Раян. Рахмет. Енді бұны ашып, үстілеріне тәттілерді жабыстырамыз. Сендер аналарымен бос уақыттарыңды қалай өткізесіңдер? Мен анама үйді жинауға көмектесемін. Ал мен анама ыдыс жууды сондайды көмектесемін. Ал сен Шалихан, анаңмен бірге бос уақытыңды қалай өткізесің? Ал мен анаммен дүкенге барам, сосын киноға бар, үйде кино қараймыз. Ал сен ше, Абдымансұр? Мен болсам, анама ауыр жұмыспен көмектесемін. Керемет. Міне, осындай тәтті сыйлығымыз шықты. Қандай әдемі, иә? Тез әрі оп-оңай екен. Иә, көп уақыт алмайды. Достар, сендер де жасап көріңдер. Ал кезекті өнерпаздарымыздың биін тамашалайық. Арнадан алыстамаңыздар. Қош келдіңіздер. Міне, мереке құтты болсын. Бұл сіздерге. Күндей жайнап жүре беріңіздер. Достар, бүгінгі біздің бағдарламамызға қонаққа біздің Әліби екеумізді аналарымыз келіп отыр. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Біздің студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Жақсы, керемет. Ал енді сұрақтан бастайық.
Al, енді Назгүл апа, Жанеркем туралы толығырақ айтып беріңізші. Жанеркем күтті кезінде қандай болды? Мінезі қандай болды? Кімге ұқсаған? Енді бала кезінде әр бала сүйкімді болады ғой. Сол секілді Жанеркем де сүйкімді болды, қылықты болды, өте пысық болды. Жасқа толмай тілі ерте шықты, ерте дамыды. Жанеркемді енді білеміз. Модельный агентствоға, вокалға және де биге қатысады. Енді біз білмейтін қандай ерекшеліктері бар, қасиеттері? Енді жалпы бос кезінде, бос уақытында сурет салған жақсы көреді. Сосын тоқығанды жақсы көреді. Мәссаған. Және кемсің тоқи аласың ба? Иә. Бағдагүл апа, әлби туралы айтып беріңізші. Сәби кезінде мінезі қандай болды? Кімге тартқан? Әлбидің мінезі әжесіне тартқан, ал жаңағы өнер жағынан атасына тартқан. Керемет. Назгүл апа, әр баланың және де ананың кішкентай кезінен бір оқиға болады, қызықты оқиғасы болады. Соны айтып берсеңіз. Енді бала кезінде қызықты оқиғалар көп болады ғой. Жалпы бір Алматыға барғанда кішкентайында енді суретке түсіреміз ғой. Мына жасыл алаңға сонда қояндар жүретін болған, біз енді ол сәби ғой кіттей. Қоянан қорқады ма десе, ол қоянның құлағынан ұстар, қорқпай со суретке түсті. Сондай кездері болды. Бағдагүл апа, ал әлібиші, сәби кезінде қандай қызықты сәттері болды? Қызықты оқиға? Қызықты сәттерінің біреуін айтып берейін. Әліби кішкентай кезінен бастап өнерге жақын болды ғой. Тілі ерте шықты, бір жасында уже тілі мен аяғы бірге шықты. Керемет. Содан ертеңсін ерте тұрып, таңертең айқайлап тұрып үйде гимн айтатын. Сол жағынан уже өнерге деген құштарлығын біз байқаған болатынбыз. Бағдагүл апа, біз білеміз, Әліби көп деген үйірмелерге қатысады, иә? Өнерлі бала. Ал Әлібиде біз білмейтін қандай қасиеттер бар тағы да? Соңғы кезде шығып жүрген қасиеттерінің өнерінің бірі ол би үйірмесіне қатысып жүр. Оны әлі ешкімге жариялаған жоқпыз. Сосын тығылып бір сурет салатын кездері болады. Мәссаған, Әліби. Ал енді келесі кезекті «я жоқ» деген ойынға берейік. Ал енді бастайық. Дайынсыздар ма? Бағдагүл апа, сіз Әлібиді 24 жасыңызда тудыңыз ба? Иә. Назгүл апа, сіз Жанеркемді 34 жасыңызда тудыңыз ба? Жоқ. Назгүл апа, ал сіз Жанеркемнің үй жинағанын ұнатасыз ба? Иә. Бағдагүл апа, ал сіз ше? Үй жинағанын ба? Иә, Әлібиді үй жинағанын ұнатасыз ба? Жоқ десем болама. Назгүл апа, Жанеркем тым ерке ме? Иә. Ал Әліби ше, тым ерке ме? Ерке. Жанеркемнің журналист болғанын қалайсыз ба? Иә. Бағдагүл апа, сіз Әлібиді мақтан тұтасыз ба? Иә. Керемет. Ал Жанеркемді ше, сіз мақтан тұтасыз ба? Иә, әрине. Бағдагүл апа, сіз Әлібиді журналист болғанын қалайсыз ба? Қалаймын. Енді осы тұста өздеріңізді, тілектеріңізді айта кетсеңіздер. Біздің көрермендерімізге, жастарында қарайтын өнерпаздарымызға, балдарымызға. Әйелдер қауымын, аналарды, апаларды, әжелерді осы халықаралық 8 март мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Көктемнің алғашқы мерекесі 8 халықаралық әйелдер күнімен барша сұлу жанды апаларымызды, әжелерімізді, сіңілдерімізді барша мерекелерімізбен құттықтаймыз. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілейміз. Қандай керемет. Достар, мен осы тұста барша әйел қауымына өз әнімді арнап берсем. Мәссаған, қандай керемет. Жігітке жеті өнер де аз екен, осы емес пе? Ендіше, достар, Әлібидің өнерін бірге тамашалайық. Эфирден алыстамаңыздар. Жеріміздегі қуаныш пен шаттықты
Аяулар ардақтылар, өмірге жылу болып қалмақ болар. Ардақты ана, аяулы ана қымбаттым. Тәтті құнды бөліп талай түн қаттын. Өмірме нәрім берді, ақ сүтін. Кен құшағын аясындай гүл бақтын. Әлемдегі жақсылықтың бәрі ана деген сөзбен байланысты. Ана махаббаты адамдарға күш, жігер және де рух береді. Дүниеде ең кеменгер дананы ана табады, аяулайды, бағады. Түнде төрт ұйқысы төртке бөлген. Ана әр қашанда қадірлі. Сондықтан да достар, аналарыңа үнемі жылы сөз айтып жүріңдер. Барша аруларды мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Көктемдегідей құлпырап жүріңіздер. Бүгінгі бағдарламамыз сіздерге ұнады деген ойдамыз. Егер біз студиямызға қонақ боларыңыз келсе, көрсетілген номерге хабарлассаңыздар болады. Және ғаламтор желісіндегі инстапарақшамызда сіздерге әрдайым ашық. Келесі жүздескенше, достар!